kim bolsun bugün? Bugün mana Arslan Babatanın ordasına Jaynakka adilip keldik. Bu yerde endi bizim ğılım mektebinin jalğası her ordada endi qazı qızmet istep atır. Sol qızmettin qazırğı jemisin terip atırmız qo endi bulay aqındap. Ata jolının qağidasın orındap. Endi o yerde Aynur xanım bugün ayan aldım siz turalı. Mağan köp vaqt kerek söylege degen siyaqtı. Soğan qarağanda endi dürüs bağıtta siyaqtımız. Osı Jaynakka kelgeli bir sıpıra vaqt boldı. Kanday maksat pen, ata joldukka osı şarvaşlık pen, jerge jalganum, kara kuat mal men aynalısı degende osı yerde halk kaytıp ketseniz özün ağızına nestik. Qayırlı kumasın, tındırma kalın. Ne biz osı Nauruz ayının orta tüsünün bir şar, osı Jaynakka tırahtı türde kele bastadık, nöşanında kuşana tapayadır. Osı kusekemiz kaladan sol bir аптаға кел, бір апта болғанда аптаның басында келіп, 3-4 күнге қызмет жасап, 2-3 күн қалаға барып кеп, келесі аптада қайтадан қайтып келіп, қазір 2 айдың жүзі болды ғой. Енді негізгі мақсат бұл ақпаратқа жалған үшін, ақпаратты толық қанды алу үшін адамның өзі бір шама мындай тазару сатысынан өту керек, маңызды екен. Өту керектігін енді түсініп жатырмыз. Бұрын енді оған жете бір мән бермейтіміз. Енді мысалы жерге жалғаным дейміз. Біз бастапқы шарт қағидаларды орындап бастадық қой. Кимді меңгердік, етекті меңгердік. Жерге жалғаным үшін мәсі кию керек, аяқ тазару керек, табан ағару керек деген сияқты шарттар бар. Соның бәрін орындадық. Бірақ қазіргі таңда оның бәрі де жеткіліксіз болып жатыр екен. Себебі енді әр адамға өзінің бір қабілет қасиетіне қарай ма, сондай ақ берген бір өмірлік қуаттарына да байланысты мүмкіндіктер беріледі ғой. Енді соның бәрін бір толық қанды шығару үшін, Құранға да жалғану үшін, ақпаратты да дұрыс алу үшін мына бойдағы қара қуаттарды жаға білу керек екен. Қара қуат деген не? Енді ол бізге берген күш жігер қайрат қуаты ғой. Енді біз кезінде мындай бір қалыпты түрде жұмыс істедік. Енді әркім өзінің жаңағы мұқтаждығын өтей отырып, мысалы жұмыс істейміз, жұмысқа барып келіп үйдегі бір ұсақ түйек бір заттарды ғана өзімізге қызмет ету мақсатында ғана бір жұмыстар істедік ұсақ түйек. А былай бір терлеп мысалы мал асырайтындай, мал өсіретіндей немесе бір қол өнер меңгеретіндей ондай өнерге ден қойған жоқ біз. Шыны керек тіпті мен ешқандай өнерді меңгерген де жоқпын. Енді бір қарқынды бір жұмыс істеген уақыт сол бала кезді ғана қамтиды. Сол бір мектеп бітіргенше 16 жас, 16 жарым жасқа дейін әйтеуір сиыр сауды үйрендік. Басқа да бір үй тіршіліктермен байланысты шаруаларды меңгердік. Бірақ кейіннен студент болдық, оқу-оқыдық, одан кейін жұмысқа кірісіп кеттік, қызметте жүрдік. Оның бәрі орта жолда қалып қойды. Бірақ бір жастық шаққа да берілген бір өлшеніп берген қуаттар бар. Оның бәрі сол жұмсалмай қалды, қара көмірге айналды десек те болады. Солай деп айтсақ қателеспейміз біз. Енді қазіргі таңда осы бір жағынан Құдай мен аруаққа осындай бір мүмкіндік беріп жатқан шығар. Аталы жолымыз қайтадан бір қарқын алып жаңа бір бағытта қазір қозғалыс болып жатқандықтан бұрын кезінде біз ата жолына келдік, мөр алдық, өзімізше бір сауап жасадық деп өзімізге өзіміз бір жеңілдік жасап, өзімізге өзіміз бір баға беріп жүрдік. Әйтеуір бата жеткізгенге, халықты керуенге шығарғанға, уағыз айтқанға. Бірақ енді сол кезде бізге берілген нұрдың да мол болуымен біз көбіміз тазалық, тақуалық ұстанбағандықтан кішкене адасып та қалдық. Енді қазіргі таңда осы ең әуелі тақуалықтың жолында киімді меңгеру, ас ішу мәдениетін меңгерумен енді
ақпараттық бір биікке шығу үшін, Құранның үніне, жетуіне толық жалғану үшін, мына әлі де бойдағы қара қуаттар жағылмағаны белгілі болып жатыр да өзімізге. Себебі қазір бір мен өз басыма келетін болсам, бір тоқырау кезеңіне түскен сияқтымын да. Енді сол наурыз айынан бері мен осындай бір тәжірибеден өтіп жатырмын десем де болады. Басында енді мында келіп жүрдік, мына кең енді Арыстан Бабаның ордасы. Бір жағынан орда, бір жағынан Карбозаға тұрып жатқан шаңырақ қой. Содан таңертең тұрамыз. Иә. Жаңағы намазымыз күн тәртібі. Иә, ұйқымыз қанбайды. Одан іле-шала ораза басталып кетті сәуірдің басында. Түннің бір уақытына дейін тарауық оқимыз, одан кейін ұйықтап құлаймыз, одан қайттан тұру керек, ауыз бекіту керек, кішкене шаршаңқырап жүрдік. Өйткені бір сол бір ырғаққа бейімделе алмай жүрдік та. Өйткені шыны керек, қалада мысалы үйде тоқаңның жанында мен уақытылы намазымды оқимын, таңертең ауыз бекітеміз. Одан кейін ауыз бекіткеннен кейін намаз оқылғаннан кейін мен ұйқымды қандырамын, алаңсыз. Енді мына жерде кішкене өзгерді күн тәртібі. Сондықтан басында кішкене қиналып жүрдік, бірақ сол ол кезде сиырларда сүтті азырақ беретін, сиыр сауып жүрдік. Одан қалды сол қора қопсыны жинап реттеп, әйтеуір қозғалыс керек болды, қозғалу керек болды, кішкене қанды қуаттау керек болды. Сондықтан өзімізге өзіміз бір жұмыс тауып жүрдік. Негізі мына жақта жұмыс деген жетеді ғой, жұмыс істеймін деген толық қара қуатымды шығарып тазарам деген адамға жұмыс деген өте көп. Қазіргі таңда енді Құдайға шүкір көкке шыққалы малдың да сүт өнімі көбейіп жатыр. Таңертеңгі уақытта 4 сиыр саусақ, кешкі уақытта 5 сиыр сауымыз, оның тартылатын сүті бар. Сүтінен айырылған қаймағы бар, қаймақ жинап, сондай ақ қазір құрт жасауды қолға алып жатырмыз, айран жасадық бір екі рет. Енді бұл тек бастамасы ғана ғой, әлі алдымызда жаз, үш ай бойы қыркүйектің аяғына дейін енді күн жылы болып тұрады. Сондықтан біраз осы малға да енді басында келіп жүргенде осы ана адамдардың да енді мінездері алуан түрлі ғой. Енді малдың да мінезі алуан түрлі екен деп сол бала кезімізде соның бәрін көрдік, таңдық, бірақ бәрі ұмыт болып қалыпты. Енді қазір ана итті де еркелетеміз, бұзауды да еркелетеміз, сиырға да бірдеңе дейміз, сипаймыз, ол жауап береді кәдімгі. Сөйтіп-сөйтіп бір қуат алмасу болып жатыр да. Сол бір малға бір махаббат ойым жатыр ма десек те болады. Өйткені өрістен келе жатқанда атын айтып шақырсаң келеді, қолын созып сипасаң соған кәдімгі басын иіп жаңағы сипаған қалап тұрады. Сондай бір қазір енді тәжірибеден мен ғана емес көптеген адамдар енді өте бастайды деп ойлаймын. Қазіргі таңда сондай бір кішкене өзгерістер, мынандай бір адам өзі сезіне білетін кішкене де болса да өзгерістер болып жатыр. Ол да бір енді жеңіс қой кішкене. Енді бұның бәрі қазір мен өтемін, одан кейін тағы 2-3 адам өтеді, тағы 2-3 адам өтеді. Уақыт өте келе, көбейе береміз. Енді уақыт келеді, бұл тәжірибеден қасиетін шыңдағысы келген, ақпаратқа жалғанғысы келіп, толық қанды, биік дәрежелі ақпаратқа жалғанғысы келгендердің бәрі осы жолмен жүріп өту керек. Негізі сол дұрыс болар еді. Қазір енді көбісі түсінбейді ғой, әрине кейінгі бәрі адам өзінің бір өлшеулі ақылымен бәрін қамтымайды ғой. Бір сынақтардан өтеді, белгілі бір белгілерді алады, көзі жетеді, өзі жасап көреді, содан кейін ғана көзі жетіп алға жылжу басталады да. Мен басында мысалы сондай өтіп жатыр. Басында ойладым ғой, жарайды енді сиыр сауамыз, жаңағы сауғанда әйтеуір менің қара қуатым малға ауысады екен, малдан менің де аларлығым болатын шығар деп. Негізі мынандай бір шын ықылас, махаббат болу керек екен. Енді менде қазіргі таңда оянды. Қазір қалаға өткенде осы мамырдың басында барып келген кезде әйтеуір 2-3 күннен кейін
тыпыршы бастадым да, мына жақ тартып тұрады, жайнақ тартып тұрады. Жаңағы бұзаулар сұрауым керек, сиырлар қалай деп. Міне, ішкі қозғалыс осылай басталып жатыр деп сенде болады. Жақсы, мына енді қазір сөзден іске кірісіп атқан ата жолының бір алғашқы несі ғой енді көрінісі. Жақсы. Енді келешекте өзіңіздің бір жағынан жаңағы ішкі жақсы тілегіңіз шығар, тілеуіңіз шығар. Бір жағынан енді Құдайдың жоспарында тұрған нәрсе болса, болатын нәрсе болады ғой міндетті түрде. Енді менің бір көруімше осы мал шаруашылығы аясы кеңейіп, неғұрлым көп адамдар оған тартыла берсе, жалпы Қазақстан бойынша мал шаруашылығы өркендеп кетуі де ғажап емес. Ондай ақпарат та келді айтпақшы, зікірде осы бір екі күнде. Сондықтан енді біз ең бірінші сол осындай тәжірибеден өтіп жатырмыз. Ұмытқанды еске алып, өткен үшін керек енді. Жалпы енді Қазақтың 80-90% 80-90% болмаса да енді 70% қалада өстік қой, ауылда өстік қой біз. Сондықтан бізге бұл бұндай жұмыстар таңсық емес та, бірақ енді біреулер әбден бұған төселіп алады, оқуға түседі, қызмет істейді, ауылға қайтып келеді, бұны қайттан жалғастырады. Біз енді үзіліп қалдық біршама. Біршама емес, өте көп үзіліп қалдық. Сол. Енді бір жағынан мынау біздің тәжірибе, қазір ауылдарға барсаң, енді өзім туған жерім Кеңес қой. Қаймақ, май сатып алатынбыз да бұрын кезде. Бір бар қазір барсақ, не май, не қаймақ таба алмайсың. Бірақ та малдар бар. Жайлауда кейбіреу мүлдем сатып жүрген дүкеннің шадрин сүтін ішеді, дүкеннің қаймағын жейді. Мүмкін осы мынау сіздеріміз біздің бір үлгі, осы ата жолының бір оларға да бір серпініс берер, мынау пайдасы бар екен деп осының пайдасын түсіне білсе, мен ойлаймын махаббат оянды. Мен де жаңа айтып отырғанды есіме түсіріп жатырмын да, мен де сиыр саудым. Сонда әйтеуір анау істеу керек, сау керек, кешке анау асығып баламен тамағың бар, жұмысың бар деген сияқты, қонағың бар, сөйтіп жүрдік. Ол кезде ойламай істедік қой. Енді ана жол сиыр сауғаны мен айтамын, ай шіркін ай, сол кезде сол білмегенбіз ғой, сол осы бізге керегін. Керегін, иә. Бүгін ата бабаларымыз қандай бізге не қалдырып, мұра қалдырып кеткен ғой, жай малға да, малың адамға пайдасында. Әрине енді малда береке бар ғой жалпы. Иә. Сиыр болсын, қой болсын, бәрінде де бір береке бар да. Енді Алла тағала бекер жаратпаған ғой. Кисек киім, жесек азық, және де шөп жегеннен кейін, жерде жайылып жүргеннен кейін, қазір мысалы біз бұрынғы кездері енді дәретпен малды сауу, дәретпен жаңағы сүтін, қаймағын сүтінен айыру деген сияқты оған көп мән берген жоқпыз. Иә, берген жоқпыз. Енді қазіргі таңда мысалы біз бәріміз дәреттіміз, міндетті түрде ана сиырдың жерін жуғаннан кейін бисмиллахиррахманиррахим дейміз, мен өзім калима айтамын мысалы. Сондай ақ сүт тартқанда да әйтеуір бісмилля деп, бәрін бісмилламен, тазалықпен жасап жатырмыз да. Енді қазір өзім ойлап жатырмын да, бұл мына малдың өзі де азшылық болып жатыр негізі. Мал көбірек болса, көбірек тартылсақ, бұған кәдімгі тұрақты түрде бір сатылымға да қоюға болады да. Қаншама адамдар шипаланады бұдан, айраннан да, сүтінен де, мысалы мамырының қаймағынан осы май жасасаңыз, бір жылға қаншама азық, мысалы дәрумен, де дәрумен, нағыз дәрумен, қаншама дертке шипа. Жақсы, жағында ескеру. Енді бір жағынан мен бір қуанып отырғаным, қазір мынау мешіттерде тағы да бір не шығапты ғой, сабақтар. Біз сияқты сабақ береді екен жаңағыдай, сосын қазақша киінеді екен. Енді олар біздің ата жолын үлгі алды деп айтуға болады былай нақты. Енді осы мешіттер осы ата жолынан осы мал өсіруді үлгі алса, жаңағы айтып тұр ғой, мешітке түскен садақамен біреуге көмектесуге болмайды. Сонда әр мешіттің өзінің жаңағыдай қосымша осындай нелер болу керек, мал өсіре ме, жаңағы қолөнері бола ма деген сияқты, сол арқылы көмектескен дұрыс деп. Сондықтан мынау мен бір қуанып отырғаным, осы
bizim istegenimiz kaytkemizde kaytalanıp atır. Jaksını görüp izdenedi ğoy adamdar. Biri musun biri aytadı. Sondan bul da bir jaksı bastama. Osını aytuğa jalıkpayık. Негизи кандай да бир жаксы бастаманын жалгасы міндеттүү түрде болот. Мисалы, азыр биз баштап атырбыз. Міндеттүү түрде келеш жылы туура биз сыякты осындай талаптанган тагы да бир адамдар осындай тазалык аркылуу жанагы мал ыстап, көбөйүү мүмкүн, адам мүмкүн деп. Сондуктан биз тек осы колго алган ишибизди келеш жылы да кеңейте берсек, мен бар деп уақытка табылды го энди. Бирок талаптыга нуржалар деп бекер айтылмаган ғой, талаптанғаннан кейін Құдай өзі бере береді екен. Әйтеуір бір жолын қиыстырып. Мысалы, кезінде бізде мал ұстаймыз деген бір жерде болмады, ондай ойда болған жоқ. Аяғасынан осы Арыстан бабаның ордасы осы жерге Жайнақ деген жерден орналасып, мал ұстайтында болып, осындай бір шешімге келіп, енді Құдай қаласа жай-жайдан бір жылжып жатыр ғой. Мен деп түрде бұл бір бастағаныз тоқырап қалмай, әрде қарай дамы береді. Соған мұқ сеніміз өзіңіз. Енді мұна саған қарап өзгерісті байқауға болады. Енді тіл көзден сақтасын. Нұрланып, сондай бір өзіңде көз қарасың да өзгеріп, мұна келбетінде бір сондай бір тартымды да кісіге. Ол да бір күдірет, керемет емес пе? Енді бұл жерде мен де ойлап отырмын, осында кемпірлер келсе, жастар келсе, мен көрпемді әкеп осы жерде жұмыс бастайын ба деп. Бұлтыр ойлаған, киіз басып осы жерде бастайын ба деп, оған өзіміздің баян-бай ортаға шақыру жинау қиын болды ғой. Енді егер осындай міндетті түрде осылай келсе, мен де жай қалмаймын, осы өзімнің немді осы жерге қолөнерімді ала келемін деп ойлап тұрмын. Сол тағы бір айта кететін жай, мысалы қалада кішкене ауасы тарлауда, мына жерде тіпті көлік те жүрмейді, уже санаулы ғана бірнеше түтін ғана осы жақта бір тұрақты бір 15-20 шақты үй ғана шығар, иә? Одан да аз шығар, мүмкін оннан ар жақ бер жағында шығар. Сондай ақ мына жер ешқандай көлік те жүрмейді. Ауасы да таза, мына жер станция болғандықтан әйтеуір сүрессіз күні түні 24 сағат пойыз өткені болмаса, оған да үйрендік. Мына тұрған үй, осы Арыстан бабаның ордасы тұрған жер дәл міне осы жерде, бір 100 метр жерде темір жол өтеді. Мән бермейсіз де жаңағы тықылдап отырсыз ба? Бермейміз, иә, басында ойбой деп мына жерде ортада отырсақ та ана ауыр пойыздар, товар тасыған пойыздар өткен кезде кәдімгі шайқалып тексеретінбіз. Енді қазір оған да мән бермейтін болдық. Түнде қалай ұйықтайды екен деп басында сондай ой болды ғой, өткен жылы осында келіп жүргенде. Сөйтсек түк сезбей, тұяқ серіппей ұйықтауға да болады екен. Адам баласы бәріне де үйренеді екен. Бірақ мына жердің ауасы таза. Мына жерде мысалы қалада жел болған кезде қабат-қабат үйлер желдің өзі бір толыққанын соқпайды да, мына жерде ағаштарды да көрдіңіз өзіңіз, самал жел таңертең. Осыдан 2-3 күн бұрын дүйсенбі күні кәдімгі бір табиғаттың аясында бір тамашалап тек қана отырдық та. Ал енді мұнда келіп қолөнермен айналысам дейтіндер болса, мына жер тіпті жағдай қазір тамаша. Өйткені себебі күнде жылы, ауа райы да қолайлы болып тұр. Қыс болса бір жөнінен де қыс көзі қырауда болғанда әрине кішкене қиындау, мына жерге енді жол жабылады. Бірақ мына көрші ауыл тазартып тұрады. Ал енді мына елді мекеннің өзінде егер адам басы көбейетін болса, онда тұрақты түрде әйтеуір көлік те табылып, жолды да тазартып тұруға болады. Өзі де бұл жол керемет жабылып қалатын да жер емес, өйткені мына көрші ауылда адам көп та, сондықтан ол жақта қар тазалаған кезде мына ауылды да тазартып отырады үнемі. Сондықтан бұл мына жер мал шаруашылығына да, қолөнермен айналысуға да, жалпы адам өзі бір өзімен өзі болғысы келіп, таза ауа тыныстап, кішкене бір ойын дұрыстыққа келтіремін десе де мына жерде барлық жағдай бар екен. Қалада мысалы ығы-жығы, адам көп, ақпарат көп, жан жақтан келетін ауаның өзінде ақпарат тұрады да қажетсіз. Енді дәретсіз жүргендердің адамдардың бәрі соған жалғанып кетеді ғой. Бізде еріксіз түрде
Yani örsümüz jetti, örsümüz tolıp kalıptaskan jok koy. Yeah. Sonuqtan bizde sol halk boladı koy bir jalp, bükül halk aura bastayıp, jalpı köpşilik mazası kete bastayıp, o bizge de əsir beretti negizi. Yeah. Ama jahta bizge əsir beretinde iştegi jok. Tabiatpen baylanıstı koy. Yeah, sosun aytayın degen, mınau ауылда уақыт ақын жүретін сияқты. Ха? Көп нәрсе көрді. Қалаға қарағанда, иә, солай бір жағынан, қазір жалпы уақыттың аясы қысқарды ғой, өйткені адам деген өзіне біз жаңағы заманның талабы дейміз, техника бәрі дамып кетті дейміз. Біз қазір еңбек етудің жолында оңайлатып алғанбыз да, себебі машинка бар, басқа да бір құралдар бар, адамның еңбегін жеңілдететін. Сондықтан енді соған байланысты уақыттың аясында тарылып кетеді. Адам құр істемесе, құр жатса, уақыт өтпесе онда не болады? Баяғы мысал бала кезімде уақыт кішкене баяулап өтетін. Бірдеңені жасап тастайсың, әлі сағатқа қарайсың, әлі соншама ғана уақыт өткен ба деп таңғалдыңыз. Өйткені мында малға ерте тұрасыздар ғой. Ерте тұрғасында уақыт мен де бүгін ерте тұрып жаңадай кейбір жатамыз ғой. Бүгін жатқан жоқпын, бір-бір жұмыс істеп тастадым. Сонтан біз ауылда тұр өзіміз былай өзімізге кесін, әй жарайды сосын істеймін деп қала береді ғой әр нәрсе. Сонтан бұнда кішкене анау адам жиналады, өзін тәрбиелейді. Кезде тәрбиелемедік қой дұрыстап өзімізді. Қолым тисе демаламыз, қолым тисе ұйықтаймыз деген сияқты сол болды ғой. Ал енді керемет. Сіз айтпақшы жаңағы біраз шаруа істеп тастадым, жаңа таңертең тұрған дейсіз ғой, қазақтың сондай мақалы бар ғой. Ерте тұрған еркектің ырысы артық. Ерке тұрған әйелдің бір іс артық деп шынымен солай болып отыр. Таңертең мысалы біз ерте уақытта шай ішеміз, жеттен кеткенде шай қойып атамыз, ботқа пісіріп жатамыз. Сегізден кеткенде біз тамағымызды ішіп, шайымызды ішіп бәрін тамамдап боламыз. Қараса десең бір шаруамен қарасаң әлі ерте жұрттан ұйықтап жатқан шығар деп шынымен бірге қарасаң ұйықтап жатады, енді оянып жатады, оянып жатады. Біз оны күтіп жүреміз да, қашан олар тұрады екен деп сөйтіп өзім ісіміз бірталай ісіміз бітіріледі да сөйтіп. Ол ауылдың енді шаруасы ол басқаша да, иә шынымен де иығында қанады болса ауа таза, ана шаршамайсың. Осы сен Айсұлу өзіңді іздеп жүрген адамсың ғой енді келгелі. Қол тігінмен де айналыстың, жүнмен де айналыстың, енді осы жерде тұрақты тоқтап қалдың иә? Осы жақта да жайлап қайтадан бастап жатырмын. Уақытым қазір Айнұры келді, тағы да әйелдер келіп жатыр сөйтіп, ана қаншама мен уақытым кішкене нетіп қолымда босап жатыр, құдайға шүкір. Және есіңізде ме, мен басында енді екі жыл бұрын келген кезде мен сол айтқан ауылда тұрмын, ауылда тұрмын деп, осы маған осы сияқты маңайында бір ауылда тұруым керекпін деп айтатынмын. Маған ұнайтын сол табиғат деп сөйтіп, ана бұрыннан мен малға неге жақынмын негізі, бірақ қолөнер де соны нету керекпін. Керемет қой, иә. Аналарымыз қолөнермен де айналысты, малды да, балдар да туды, үйдің шаруасын да жасады ғой, соның бәрін істеді ғой. Енді соған біздер де соны өз өзі жинақ тастауым керекпіз ғой негізі. Уақытымыз жоғалтпай, мысалы бізге жақында келген бізге жігіт бар да, жігіт деп айтпайық, әлі 40-қа толған жоқ па, әлі түсінбейді да, демалшаш деп айтады. Бізде әр жарты сағат бізге үлкен көп уақыт дегендей сөйтіп жоғалтпыз. Айтамын, біз кезінде соны жоғалтып алдық қой уақытымызды, берекесін кетірдік қой сол уақытын. Енді сол берекені келтіру үшін біздер қазір осы уақытымызды жоғалтпай, не болса да бірде ісімді бітірейін. Бір ата анамыз айтатын, бір әйел адам іссіз отырмау керек деп, отырғызбайтын бізді, отырғызбайтын. Сол тәуба шүкір сондай ата анамыздың тәрбиесін көргенбіз. Сөйтіп қазір осы кімдер, Айнұрлар келіп сөйтіп қолымда босап жатыр, қайта қолымды қолыма алып жатырмын. Жақсы. Иә, сөйтіп алам деп сөйтіп әрекет етті деп ойлаймын да. Бәріміз сондай болсақ, және қара қуатты ана мал, мысалы менің сиырларым бар бөлек, мысалы олардың сиырлары бөлек, мен тентектерді сауамын дегендей, мен қанша деген мен тәжірибем көп, көбірек мен ана осы жақта да көбірек болдым, және мен айырылған жоқпын. Көп айтады ғой, мен көптен сауған жоқпын деді. Мен ауылға барған сайын сауға сетіп тұрсатын, сол ұнайды маған. Сол үшін ана мал қуатты жандыру, бойымыздағы мал қуатымызды кәдімгідей тәрбиелеуім керекпіз ғой. Сөйтіп қалай ана малды жақсы көресің, қандай тентек болса да оны ұрысуға да ұруға да болмайды дегендей, жайлап жайлап сөйтіп оны тілін табасың, сөйтіп ана
So, не, біз қандай әртүрліміз, мал да сонда әртүрлі болады екен сетіп. Оны бәрін көріп, оны сөйі кәдімгідей жүрегінде жібейді, өмірге басқа шақырайсыз да. So, сол көбейік, ордамыз, баптың баба арыстан баба деп, баба деп айтады да, сетіп осы, осы жерге келіп, осы орда, ордаға келіп, сетіп осындай тәжірибені өткізіп басымыздан осы тәрбиені алып жүргенде. Altyazı M.K.